Қазір камерам алынды ма, болды. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге бүгін Бекқан KZ. Бүгін оқушының өмірі бірінші бөлім. Так, камерам істеп тұр, болды. Бәрі жазылып жатыр деп ойлаймын. Так, таңғы асымды іше алайын. Сосын мектепке бару керек. Қазір үйде зат бар екен. Холодильникте зат бар екен. Блядь. Қазір кеш мен сабақ дейтін қазір примерно. Сағат неше болып екен қазір? Ақшамды алып дүкенге барып кететін сияқтымын. Сағат 9 болыпты, магазин ашылған сияқты. Кеттік, магазин ашылды. Жоқ, кеттім. Магазин қаяқта? Так, так, так. Кеттік, қазір магазинді тауып алайық. Кеттік. Жоқ, былай жүреміз. Былай. Көш жаққа жүрмесін. Давай бір екі рет жүгіріп алайық. Кеттік ал. Оп, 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 оп. Так, мына үйді білемін. Осы үйде міне мынау менің мектебім. Мынау Марк дейтін магазин. Мен содан телефон сатып алғанмын осы. 7-ні айфон. Кафе бар қасында. Әлде кафеден, кафеден тамақтанайын ба екен? Ёп, вас. Маған көрмеппін мен. Базар жоқ, достар. Ё, күшті, кафе күшті. Так. Так, ой, ет бар екен ғой. И базар жоқ. Ет сатып алайын. Жеп жатқан. Магазин жемейтін шығар. Ай, о, нан алып алайыншы кішкене. Бізде бір нанның 200 теңге ет дейтін. Пісімляй. Неге дабыл бағып жүрді? Жақсы. Міне. 6 бар екен. 7 алғаным дұрыс болды. Samsung 7 дейді. Samsung 7. iPhone 7 алдым мен. Жоғарыда өшейін инструменттер. Давай печенье алайық. 100 теңге екеу. 150 теңге. Алманы он оннан жиырма. Алпыс. Болды, қазір бізде көп ақшам бар екен. Мұнда біз қазір етін 400 қазір есептеп жүрейін, достар. 960 қайтарамын. Бірақ мен дейтін қазір. Мә. 10 мың берем. Так. Артық бердім. Болды. Мынау ақша, мынау телефон. Так, ақша, телефон. Так. Ман, и, әпшеге көріп тұрмын. Әпше бізге керек емес. Сдача керек емес. Өшейін. Фу, сіркіреп жатыр ғой. Бәсе. Сіркіреді. О, фу, фу, фу. 30. 30 мың. О, жоқ, көп ақша өші. 38 мың доллар ма, өші бірдеңе. Өңшең, өңш. Дискотека, сабақ қыз. А, күшті сабақ. Бля, сағат неше болды екен? Еба, 10 болып қалыпты. Біз қазір сағат примерно 1-де барамыз сабаққа. А жоқ, 2-де барамыз, кеттік. Үйім көрінді. Айғайлап жүрмесін тағы да. Секіреміз, қаш. Көрші айғайлап жатыр, қаш. Десең ойнайтын көрші жоқ. Ома. Кактус. Фу. Кактус дейді. Кішкентай көрмесем. Күшті күшті. Тамақтарын холодильникке салып қояйын деген. Пакеттен шығардық. Пешен салмаймын, нан салмаймын, ет салам. Алманы қазір. Тұзда пешен мен нан жеймін болды. Кеттім. Вообще отырып жей берейін өзім. Телевизор алдым. Телевизор. Теледидар. Басқа не каналға қояйыншы. Еба. Давай, фас, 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 фас. Фас, тип, тип, тип. Ё-моё. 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 Давай, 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 давай. Давай, давай. Телевизор өшіріп тастайыншы. Саған. Еще пультті алып қоямыз да. Кішкене бір жібере алмасам. Ак, ай. Қазір жіберіп алайын. Болды. Ой. Ақ. Ақ, кайф қой. Үйім дейтін. Жалпы үйім кішкене. Папа. Короче, папам мен мамам алып берді. Үйді. 59, 11 жақын. Тамам, ішіп алайын. Күшті нан. Тәп-тәмді. Кеттік. Ақшамызға келейік. Кішкене ойын ойнайтын сияқтымын. Телефон. Давай, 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 давай. Ат, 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 ат. Давай. Давай, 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 давай. Гол! Фу. Давай, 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 давай. Фу, аттым, өлтірдім, болды. Гол деппін ғой, жаңа кешіріңіздер. Кім? Кактустарды жуақ көрейін. Мә, нелен топырақтан ауыстырып көрейін. Жуып күшті топ көрейін. Тезірек киін алайын мен. Үйнесі қаш керек болып қалады. Ақшамды алып кетейін. Кітаптарым бүгін шет тілі болады, орыс тілі болады, қазақ болады, матем болады. Ескі, ай, бұрынғы. Фу, костюмді аяқтан алып келдім. Сумкам қайда, қойып қойдым ба? А, міне. Сумкамды шығарып. Бля, мал. Кітабымды саламын. Тай, телефонымды саламын. Қашым саламын. Так. Киімдерім қайда? Мұнда салып қойдым. Так, отырып киіп алайын. А! О, фу, киім. Так, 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 так. О, так, бас киім. О, болды. Болды, так. Мен қара бас киім, қара ақ көйлек. Все, болды, кеттік, бәрі дайын. Так, болды, кеттік. Так, бүгін бірінші математика. Сабағыма тезірек тезірек өшіремін, видеоны аяқтамай ақ қояйын. Үйге келіп аяқтайтын сияқтымын. Бірақ, бля, мектепте. И жақсы. Контент үшін видео аяқтамай. Просто камераны қазір білесіздер. Осылай, осылай ойнап барамын мен. Оп, оп, оп. Сосын біз қазір кафеге барамыз. Сонда мен магазинге ет алып жеймін. Қазір мен дейтін аяқ киімімді шешіп, бас киім шешіп, мә, бас киім шешіп, осы ұмытпаймын мен. Кеттік, ал, басталды. Так, қандай? Мынаны анау қазақша, мә, орысша склад деп тұр екен. Қандай бөлме? Біз қараймыз. Біз өңшең бөлме. Ё-моё. Не мынау? Не дауыс? Не дауыс? Айттым, тағы да сілк. Бірінші рет кіріп тұрмын мен мектепке. Так, тук, тук, тук. Кеттік, бұл бөлме емес. Ағылшынша шет тілі бөлмесі. Деп қояйын, бәріне ескертіп. Кір, кір, балақай. Кір, кір, балақай. Қай партаға отырайын? Алға партаға.